Қазақ елі, жақсы жаңалық. Ассалому алейкум, құрметті қымбаттылар. Егер хабарды толығырақ білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз қабаттылардың қабырғаларын ұстасын. Биоагенттермен жұмыс істейтін ветеринарлардың еңбек ақысына 35-50% қосымша ақы төленеді. Сонымен қатар, екі лауазымдық жалақы мөлшерінде сауықтыру жәрдемақысы қарастырылған. Биылдан бастап, бірінші және екінші патогенді биологиялық агенттермен жұмыс істегені үшін ветеринарлардың еңбек ақысына кемінде 35-50% қосымша ақы және екі лауазымдық жалақы мөлшерінде сауықтыру жәрдемақысы төленетін болады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы вице-министрі Абылхайыр Тамабек депутаттық сауалға берген жауабында айтты. Құрметті көрермендер, жалақының көбеюін қалаған әрбір көрерменіміз видеосындағы бір ғана лайк түймесін басып, арнамызға жазылуын сұраймыз. Сау саламат болыңыз!